Басқа да ақпараттар Қорқытатында Қызылорда университетінің қос студенті Шеврон компаниясы ұйымдастырған республикалық байқаудан олжалы оралды. Темірлан Абжанов пен Ислам Жауынбай бір емес бірден екі жобаны қорғап, жалпы сомасы 1,5 миллион теңгенің грантын ұтып алды. Қос студент бірлесе әзірлеген жобаның алғашқысы байк паркинг деп аталады, яғни өздері білім алып жүрген оқу ғимаратының алдында велотұрақ орналастыру жобасы. Бұл студенттер арасында салауатты өмір салтын насихаттап, экологиялық тазалықты сақтауға септігін тигізбек. Ал екінші жоба су ресурстарын тиімді пайдалануға бағытталған. Жалпы бұл байқауға еліміздің 100 университетінен өтінім қабылданып, 36-сы ғана жартылай финалға өткен, соның ішінде 16 жоба қолдау тапты. Байк паркинг жобасы велосипед тұрақтарын орнату. Ол Ислам негізгі ойы, ал мен проект менеджері болып табылам. Ал төресі негізінде әлемдік жоба, ол әлемдік конкурс біздің Қазақстанға осы жылы ғана еніп жатыр. Негізінде ол жаққа апарған жобамыз ол Сырлайф жобасы. Сырлайф жобасы ол күріш егістіктеріндегі сақынды суларды қайта тазартуға арналған құрылғыны ойлап табу болатын.